Үрім жанды ашудан тыятын. Еңбектеген, еңбектеген мылқау дию, жаншып жанның сұлу сынын жоятын. Ерде еңбек от жүрек жерлейді, жанға аспанға өрлеуге ерік бермейді. Еңбек езіп, соқыр қоңызға айналып, сорлы адамзат көкте күнді көрмейді. Мағжан Жұмабаев, «Көбелек». Отқа ұшар көбелек, қарамай сорлы алдартын, уына кіріп шықпайды, күйдірер деп от жалын. Шырқ айналып ентелеп, жүрер де бір уақ ол қанар. Ұмтылған оты сорлыны күйдірер де тез тынар. Құрбылар, іске бет алсақ, ойламай қанат қақпалық. Анау жарық алтын деп, көрінгенге шаппалық. Желімен кетсек қанаттың, көбелектей күйерміз. Алам деп алтын барғанда, күлден кебін киерміз. Мағжан Жұмабаев, «Түс». Жарық сәуле айды, күнді көрмеймін. Жарты өлік, толық өмір сүрмеймін. Қуанышты азат жүрген халықтың не істегенін, не дегенін білмеймін. Қор болды ғой қалың қайрат, есіл күш. Абақтыда қолдан келер қандай іс? Ұйқы тілеп көзді зорға жұмамын. Амал қанша, жұбанышым жалғыз түс. Мағжан Жұмабаев, «Жазғы таң». Жып-жылы түн маужырап, көтерілген жерден бу. Саф күмістей жалтырап, тыныш жатқан тұнық су. Көкке тиген биік тау, қоштасқаннан тұманмен. Қосылысып есен-сау, бағылысқан құмармен. Жер жүзіне, жер жүзіне ер атағым жайылған. Жан емеспін оттан, судан таянған. Қайратты мол, қанды бала қыранмын. Күн болған жоқ жаудан жүрек шайылған. Еркін ырғып шыққам асқар Алтайға. Қырда тұрып садақ тартқам Қытайға. Талай тайғақ тар кешуде таймаған. Батыр жүрек, қайрат енді алдай ма? Жұмабаев, «Қазағым». Қазағым, таянды ғой қылта мойын. Жер, мал кетіп, бос қалды біздің уайым. Қараша өзінен өзіне көз жүгіртіп, жараспас бұдан былай күлкі, ойын. Жетті енді қам жер, мезгіл жатпа бекер. Ойламау келешекке түкке жетер. Надандық қоршап жалған тұс тұс жақтан, жан қорқып, дене тітіреп, есең кетер.